Сәлеметсіздер ме? Мен Мағжан. Жалпы медицина білім беру бағдарламасы бойынша 7-ші курс студентімін. Интернатура аяқталғаннан кейін резидентураға, ал одан әрі докторантураға түсуді жоспарлап отырмын. Қайда деп сұрасаңыз, Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы деп жауап беремін. Ал неге? Мен сізге айтайын. Бүгінгі академияның қалыптасуы 1979 жылы Алматы мемлекеттік медицина институтының филиалын ашылумен басталды. 1991 жылы филиал Дербес жоғарғы оқу орны Шымкент мемлекеттік фармацевтикалық институты болып аталып, ал 1992 жылы жалпы медицина факультеті ашылды. Институттың оңтүстік өңір үшін фармацевтикалық және дәрігерлік кадрларды даярлаудағы рөлінің маңыздылығы 1994 жылы жоғарғы оқу орнының Шымкент мемлекеттік медицина институты болып қайта аталуымен мойындалды. 1997 жылы институт Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік медицина академиясы деп аталды. 2009 жылы Қазақстан Республикасы үкіметінің қаулысымен Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік фармацевтикалық академиясы болып, ал 2018 жылы Оңтүстік Қазақстан медициналық академиясы акционерлік қоғамы болып қайта құрылды. Бүгінгі таңда Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы еліміздің қарқынды дамып келе жатқан жоғарғы оқу орындарының бірі. Медициналық және фармацевтикалық бейіндегі жоғары білікті, бәсекеге қабілетті мамандарды даярлауды қамтамасыз ету үшін барлық қажетті ресурстарға ие. Мамандарды даярлау – бакалавриат, интернатура, магистратура, резидентура және докторантура деңгейінде жүзеге асырылады. Академия жанында медициналық колледж, үздіксіз кәсіби даму факультеті және әскери кафедра жұмыс жасайды. Соңғы жылдары академия қарқынды түрде алға жылжуда, халықаралық стратегиялық әріптестікті белсенді дамытуда, инновациялық білім беру технологияларын енгізуде. Білім беруді дамытудың негізгі әлемдік үрдістерінің қатысушы бола отырып, академия өз қызметін балуан процесінің параметрлеріне, білім беруді және денсаулық сақтауды дамытудың мемлекеттік бағдарламасының талаптарына, ұлттық біліктілік шеңберіне сәйкес үйлестіреді. Академия – Қазақстанның ірі өңірлік ғылыми орталықтарының бірі. Академия базасында ғылыми-техникалық жобалар орындалып, білім алушылар белсенді қатысады. Ғылыми зерттеулердің нәтижелері аймақтық және жаһандық танылған әртүрлі отандық және шетелдік ғылыми журналдарда жарияланады. Жаңа медициналық және фармацевтикалық технологиялар, патенттер, инновациялық патенттер, технологиялық регламенттер және рационализаторлық ұсыныстар түрінде практикаға енгізілуде. Жыл сайын халықаралық ғылыми-практикалық конференциялар өткізіледі. Кафедраларда жоғарғы білікті мамандар, фармация және медицина ғылымдарының докторлары мен кандидаттары, жоғарғы оқу орнының үздік оқытушылары, мемлекеттік грант иегерлері, жоғары санатты дәрігерлер, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген дәрігерлері, қоғамдық және ұлттық ғылым академияларының академиктері, денсаулық сақтау үздігі белгісінің иегерлері жұмыс істейді. Академияда білім беру процесін ұйымдастыруды және мониторингті қамтамасыз ететін құрылымдық бөлімшелер орналасқан 4 оқу корпусы бар. Академия балансында білім алушылардың тұруы мен демалуы үшін қолайлы жағдайлар жасалған 2 жатақхана бар. Жатақханада интернетке шығатын жаңа буын компьютерлермен жабдықталған оқу залы бар. Назар аударыңыздар, мұның барлығы мен сіздерге іштей көрсетейін. Сәлеметсіз бе? Академия оқығаным туралы анықтама ала аламын ба? Академияда цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыруға бағытталған студенттерге қызмет көрсету орталығы жұмыс істейді. Оның мақсаты қызмет көрсету стандарттарының негізінде бір терезе қағидаты бойынша білім беру процесінің қызметтерін жылдам әрі сапалы ұсыну болып табылады. Рахмет. Мұнда тіркеу офисі орналасқан. Платон жүйесі арқылы элективті пәндерге тіркелу бойынша кеңес алғым келеді. Академияда кредиттік оқыту технологиясы бойынша оқу процесін ұйымдастыру мақсатында тіркеу офисі құрылған. Тіркеу офис – бұл білім алушының оқу жетістіктерінің бүкіл тарихын тіркеумен айналысатын
және білімді бақылаудың барлық түрлерін ұйымдастыруды және оның академиялық рейтингінің есептеуді қамтамасыз ететін академиялық қызмет. Тіркеу офисінің негізгі функциялары: қабылдау комиссиясының жұмысын ұйымдастыру, элективті пәндер каталогын құрастыру, білім алушыларды оқу пәндеріне тіркеу процесін ұйымдастыру, білім алушылардың жеке оқу жоспарларын қалыптастыруға қатысу, аралық және қорытынды аттестаттауды ұйымдастыру және өткізу, оқудың барлық кезеңінде білім алушылардың игерілген кредиттерін есепке алу, ECTS принциптері мен механизмдерінің сақталуын қамтамасыз ету. Таңдалған білім беру бағдарламасы бойынша оқу үшін мен барлық қажетті ақпаратты кітапхана ақпараттық орталықтан ала аламын. Кітапхана барлық оқу және ғылыми материалдарға, соның ішінде халықаралық дерекқорларға қол жеткізе алады. Академияның студенттері мен профессорлық оқытушылық құрамына ақпараттық кітапханалық қызмет көрсетуді кітапхана ақпараттық орталығы жүзеге асырады. Онда оқу, ғылыми және анықтамалық әдебиеттердің, оқытылатын пәндердің барлық циклдары бойынша мерзімді басылымдардың едәуір қоры жинақталған. Кітапхана құрылымында 2 абонемент, 3 кітап қоймасы, 7 оқу залы, медиатека бар. Оқу, ғылыми және ақпараттық сұраныстарға қажеттілікті қамтамасыз ету үшін кітапханадағы академия пайдаланушыларына қолжетімділік ұйымдастырылды. Шетелдік мәліметтер базасына Web of Science, Science Direct, Scopus, PubMed, қазақстандық деректер базасына Республикалық жоғарғы оқу орны аралық электронды кітапхана, Ақнұр Пресс цифрлық кітапханасы, Заң ақпараттық құқықтық жүйесі, Параграф ақпараттық жүйесі, медицина бөлімі. Онлайн режимде электрондық ақпараттық ресурстарға қол жеткізуді ұсыну туралы барлық ақпарат кітапхана сайтында орналастырылған. Шетелдік дерекқорлардағы жұмыс нұсқаулығын оқу үшін қол жетімді. Білім алушыларды шетелдік ақпараттық ресурстарға қол жеткізу мүмкіндіктері туралы ақпараттандыру деңгейін арттыру және насихаттау мақсатында презентациялар мен практикалық сабақтар өткізіледі. Емтихан сессиясы компьютерлік тест орталығында академиялық адалдық ережелерін сақтай отырып, объективті және ашық түрде өткізіледі. Академияда заманауи мультимедиалық проекторлармен және интернетке қол жетімді жергілікті желіге біріктірілген жаңа буын компьютерлермен жабдықталған компьютерлік тест және баспа орталығы жұмыс істейді. Оптикалық талшықты кабелі бар бірыңғай кең жолақты корпоративтік ақпараттық желі құрылды. Заманауи жоғарғы жылдамдықты компьютерлік желі барлық оқу ғимараттары мен жоғарғы оқу орнының жатақханасын біріктіреді. Университеттің ресми сайты және сымсыз байланыс жүйесі жұмыс істейді. Тест орталығында заманауи жабдықтармен жабдықталған баспахана жұмыс істейді. Баспахана 90 сайын оқыма жаршысы, ғылыми журналын және денсаулық газетін басып шығарады. Студенттік ғылыми қоғамның мүшесі бола отырып, ғылыми ресурстық орталықтың супер заманауи зертханаларында ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге мүмкіндік бар. Олардың нәтижелері беделді халықаралық ғылыми журналдарда жарияланады және конференцияларда баяндалады. Академияда геномдық зерттеулердің ғылыми зерттеу зертханасы және дәрілік өсімдіктердің ғылыми зерттеу зертханасы жұмыс істейді. Геномдық зертханада іргелі және қолданбалы зерттеулер жүргізілуде. Зертханада бар жабдық жатыр ішілік кезеңде гендік мутацияларды анықтау әдістерін әзірлеу, жұқпалы ауруларды диагностикалау, әке болуды анықтау, гендерді клондау, жаңа гендерді оқшаулау, мәйіт қалдықтарын анықтау үшін тірі организмдердің геномдық зерттеу, археогенетика және тағы да басқа сияқты көптеген зерттеулер жүргізілуге мүмкіндік береді. Дәрілік өсімдіктер зертханасында дәрілік өсімдіктер мен олардың бөлінген биологиялық белсенді заттарға фармакогностикалық және фитохимиялық зерттеулер жүргізіледі. Зерттелмеген өсімдік түрлерінің арасында Қазақстан флорасының перспективалы өкілдерін анықтау бойынша зерттеулер және олардың негізінде дәрілік препараттарды әзірлеу жүзеге асырылады. Мен өзімнің теориялық білімімді заманауи тренажерлармен жабдықталған тәжірибелік дағдылар орталығында дағдыларды пысықтау арқылы бекітемін. Академия базасында заманауи жоғары технологиялық компьютерлендірілген робот тренажерлармен фантомдармен, манекендермен және муляждармен жабдықталған практикалық дағдылар орталығы жұмыс істейді. Бұл клиникалық жағдайды нақты жағдайға барынша жақын модельдеуге және автоматизмге дейінгі іс-қимыл алгоритмін пысықтауға мүмкіндік береді.
Пирогов интерактивті үстелі, iStand Ambibab робот тренажері, робот Baby Sim тренажері, Lab Sim хирургиялық виртуалды тренажері, LSAT аускультативті тренажері. Академияда стоматологиялық клиника толыққанды жұмыс істейді. Онда оқу үдерісіне параллель барлық тілек білдірушілер үшін кез келген күрделі стоматологиялық көмек көрсетіледі. Жақсы бонус – қызметкерлер мен білім алушыларға жеңілдікпен қызмет көрсетуге болады. Академия базасында заманауи стоматологиялық қондырғылармен жабдықталған стоматологиялық клиника, рентген кабинет, 3D диагностика жұмыс істейді. Кафедра ассистенттері келесі бағыттар бойынша стоматологиялық қызметтердің барлық спектрін көрсетеді. Терапиялық стоматология, хирургиялық стоматология, ортопедиялық стоматология және де стоматологиялық имплантология. Докторантураға оқуға түсу үшін қазіргі талаптарға сәйкес міндетті түрде ағылшын тілін жетік меңгеру қажет. Мен ағылшын тілі деңгейімді консультативтік білім беру клубында жоғарылата аламын. Академияда ағылшын тілін меңгеру үшін барлық жағдай жасалған. High Time to Study консультативтік білім беру клубы ұйымдастырылған. Онда қызметкерлер мен білім алушылар ағылшын тілін меңгеру деңгейін арттыра алады. Спорт – денсаулық кепілі. Дені саудың жаны сау. Білім алумен қатар, бізде спортпен шұғылдану мүмкіндігі бар. Академияда спорттық және жаттығу залдары бар. Онда дене шынықтыру сабақтары, сондай-ақ студенттер мен жоғарғы оқу орны оқытушылары арасында спорттық жарыстар мен спартакиадалар өткізіледі. Егер медициналық көмек қажет болса, алғашқы дәрігерлік көмек көрсете алатын медициналық пунктке жүгіне аламын. Ал бұл құрылысы басталған 800 орындық көп бейінді университеттік аурухана және ауысымына 700 келушіге арналған клиникалық диагностикалық орталықтың макеті. Күн қарбалас болды, тамақтану уақыты келді. Академияда ыстық тамақ берілетін асхана және әрбір оқу корпусында буфеттер жұмыс істейді. Тамақтар дәмді әрі тойымды дайындалады. Ең маңыздысы – бағалары қол жетінді. Қорытындылай келе, енді сіздерге студенттер үйін көрсетуге рұқсат етіңіздер. Қорытындылай келе, енді сіздерге күн белсенді түрде өткен соң, біз қуана келетін жер студенттер үйін көрсетуге рұқсат етіңіздер. Академия балансында 640 орынға арналған жатақхана бар. Жатақханада интернетке қосылған компьютерлік класс, оқу залы, кітапхана және мәдени бұқаралық шаралар өткізуге арналған зал қарастырылған. Жатақхана ыстық сумен, кәрізбен, қалалық табиғи газға қосылған асханамен қамтылған. Міне, осы себептен менің таңдауым Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы.